Комбайн, трактор және себу кешені. Агросектор өкілдеріне жағымды жаңалық. Қазақстанда ауыл шаруашылығы техникасын жеңілдікпен несиелендіру бағдарламасы іске қосылды. Тың жобаны жүзеге асыру үшін жасыл даму акционерлік қоғамы 40 миллиард теңге бөлген. Бүгінгі күнге дейін екі жерлесіміз бағдарламаның шарапатын көріп үлгерді. Соның бірі Тихоокеанская 2015 серіктестігінің өкілі Сергей Башмаков. Мы уже давно работаем с Казагрофинансом. Тихоокеанская 2015 серіктестігі дәнді және майлы дақылдарды өсірумен айналысады. Қазагро қаржы акционерлік қоғаммен бұрыннан әріптеспіз. Жаңа бағдарлама іске қосылғанын естіп, бірден өтініш жаздық. Содан бар жоғы 5 күн өтті. Міне, бүгін комбайнымызды алып кетуге келдік. Жобаның шарттары көңілге қонымды. Бағдарлама арқылы Сава фермерлік қожалығы да техникаға қол жеткізді. Жаңа комбайн аса қажет, дейді Василий Сошников. 5 числа узнали про эту программу. Тамыздың 5 күні бағдарлама туралы естідік. Бірден қалаға келіп өтініш жаздық. Қазагро қаржы ұйымының жергілікті мамандарына алғысымды білдірем. Жобаның қыр-сырын түсіндіріп берді. Бағдарламаның шарттары: лизинг мерзімі 10 жылға дейін, сыйақы мөлшерлемесі жылдық 6%, лизинг бойынша бастапқы жарна 0%, негізгі қарызды қайтару бойынша жеңілдікті кезең 1 жыл. Данная программа, она ориентирована в большей степени. Бұл бағдарлама шағын және орта бизнес субъектілеріне арналған. Сондықтан бір қатар шектеулер бар. Клиенттеріміз 205 миллион теңгеге дейінгі бір техниканы немесе үш техниканы рәсімдей алады. Біздің филиалға тамыздың 8 күні алғашқы өтінімдер түсті. Қарап қортынды шығарылды. Жоба бөлінген қаражат таусылғанша жалғаспақ. Айта кетейік, өткен аптада Қазагро қаржы ұйымының жергілікті филиалына 35 өтінім түсіпті. Оларды мамандар 5 жұмыс күні ішінде қарамақ. Самал Жүнісова, Қазбек Арықбаев, МТРК.